Da kotanımızdan astanası Moskvanın özünde kadirde deputatların şiir jürüp atır. Son qayransızda mıra Adilbektörün denestiyatlarının özü bir şağın bir siyesi yaptı bas kutsak degen oyumuz var. Ondağı Töregöldü oğlu Adilbek, Aytkülden oğlu, Aymağambet kızı, Şeker Saltanat kızı, osını özümüz denestiyemiz bop, osu jaña jıldıñ aldında bir eski alsak degen oyumuz var. Alende bu negizge bizim maksatımız, jaña aytıp otırım sizlerge, Төрөгүлдө Айткүлөлү Адилбекти жана Аймагамбет Салтанат кызы Шекерди эске алуу. Сол эске катышкан адамдар биздин ошо отанымыздан, яны Адилбектин кенжесинин отанынан 1989 жылан жылы дегенде ак сол жылкы жылдын алдында бир эсимизге түрөйүк. Сөйтүп өзүбүз ошо эсте калатындай жагдай жасасак ба дегенбиз. Келген кишилер жолдо келе берер. Келмегенге ренжимейбиз, келмегендер үйлөрүндө деп тилектештеп эсептеймин. Сондуктан да мен эң алгачкы ирет айтайын деп отканым, бул жумушту уюмдаштыруу үчүн уюмдаштыруунун негизги адамдары Ахан Агбай агабыз дегенбиз, одан кеса Базарбек, одан кеса Райымбек, Али Кали, Мырзабек, Аскар Турсунбек дегенбиз. Турсунбек Баярышка кеткен, Аскар жолдо келатыр, Мырзабеги касында отур. Ал энди бунун баары адей записке жазып отурмун, өйткөнү эртең күнү өзүм болсо сөйлөгөн сөзүмдү ойма алып отурушун. Адамдын артында жаңагы ултусун ултусун дейт. Кудай жаңагы бала бер, бала бер, бала бермесең дана бер, дана бермесең кудай ала бер деген ата бабабыз өткөн экен. Эч кимди алмасын. Жаңагы мен көбүнесе өзүм ар ким жаңагы пир туткан адам болот дейт. Бирок мен эки кисиден осундай сөз эстидим. Бирөө Мухаметжан Каратаев, бирөө Эспенбетов Агбай агамдан. Мен пир тутатын эч ким жок деди. Менин пир тутатын тек гана сол бир Алла деген экен экөөдө. Сондой ак мен де пир тутатын бир Алла. Аллага жагы жар боло көр десең жаныңда жүрөт экен. Сондуктан да кадир 50дин 40сына кеп калган экенбиз. Сол 50дин 40сына кеп калган ишинде бул күн тартибинин ишинде декабристтер дегендерди де чакырган жагдайым бар. Өйткөнү декабристтер деп коётун атын декабрь айында дүйнөгө келген бир аз адамдар бар экен. Бир ай бир күндөрдө. Ол декабрь айдың бүгін 22-ші күні Еспенбетов Ағбай дүниеге келген екен. Сосын ендігі біреуі мынау Ерімбетов Өтебек 26-шы декабрьге келген екен. Ал енді мен өзім Әділбеков қалай 25-ші декабрь, сосын мынау Райымбек ағам үйінде Құлқаныш 25-ші декабрь, мынау кімнің үйінде Мұхтардың үйінде Валя деген келінім 25-ші декабрь, Расул деген жаңағы інім 25-ші декабрь. Осы төрт адам 25-ші декабрьде дүниеге келген. Соның алдында ойластырып, мынау Әділбек пен Шекерді ойға түсірейік, Ахаң мынау тірісі көз алдымызда отыр, декабристердің басын қосып, мүмкіндігі болса осы жерде бас қосып, бұл тек қана жаңағы өлгенім тірілді дегенде ақ, ол кісілерді осы ортамызда деп есептеп, мынау қазір енді жаңағы Әділбектің әрі балдызы дегенде ақ, мынау Күлзейініктің отаны деп есептейміз. Қазір біздің қарамағымызда өзі үшкен бір қап тұр, есепті тұрған. Біреу жа әкеміздің қарындасы Айша, одан кейінгі қалып тұрған Ташкенде жүрген Күләш деген жеңгеміз, одан қалса мынау біздің шешеміз әрі әкеміз мынау Күлзейініп. Осы үшкен бір біздің ортамызда Әділбектің династиясының ортасында қалып тұрған осы үш ақ кемпір. Басқаларын кемпірге жібергіміз жоқ, әлі қыздай апа дейміз. Ол түгіл біз Айша апамызға барсақ, апа демесек біздің балаларымызға ұрсады. Басқа апаларымыз әлі жас деп есептейміз. Ал енді мынау біздің ішімізде ең осы бәрімізден де ең үлкеніміз, яғни мағыман тайталасып жаңағы шешемнің емшегіне ем жүрген мына Қараторғайдың қызы отыр. Бұл официально айтайын деп отырмын. Қараторғай деген жаңағы біздің күләнді кім салады бұланды деп ән шығып жүргенде сол біздің апамыздың арқасы шығар. Содан мына бір қара қызы отыр, Зульфия Биназардың қызы. Сондықтан осы мынау дастархан үстінде кездесіп отырған кісілердің бәріне сіздер таныс болдыңыздар. Ендігі мәселені сөздің кезегін жаңағы мынау Райымбек ағама берем. Осы ағам осы дастарханның үстінде әрбір сөздерді айтып бір біріне тос берген сияқты қылып, менің әке шешемнің өмірі жөнінде білетіндер болса кім айтамын десе соған кезекпен кезек сөз беріп отырамыз. Ол ана жерге жазылады. Мысалы мен әкемнің өзім бірінші рет айтайын, әкем мен шешемнің бәйтесін кәйтіп алдым. Әкемнің шешемнің бәтесін мен 55-ші жылы 8-ші класта мына Қайшайым апам үйіне оқуға барамыз. Бәріміз жаңа талқанның егелеріміз. Сол барып қайтып келіп жүргенде мына жерде төбеде орны үйдің орны бар. Сол кешке жақын бір малға майға қалған. Мен ойнап кеткем кешке.
Үйдің қасында тұрған енді қартайғаннан кейін шал көрмей қалған, бір ешкі жоқ деп ұрсып атыр кемпірін. Сосын мен келгеннен кейін жағы осы келген бала қаңғып кетеді деп мен ұрсып атыр екен әкем. Екеуі 40 қиян төбелесуге жақын екен. Шаппас шартылдап әкем тұр, мынандай шешем тұр, жоқ дегені бір ешкі. Сосын ешкіні қарасам анандай жерде үйдің қасында бір кішкентай тан бар еді, соның артында тұр екен. Көке, ешкі ана отыр ғой десем, ол әкем де шешем де екеуі ашуынан қайтқан жоқ. Қолында шаппа шартылдап тұрған екен, шаппаны жұлып алдым да уже 10 емес 15-ке келіп қалған екен, шаппасын лақтырып жіберді машуым келген сонша. Сөйттім де әкем маған айтты, бала шағаң мендей болып ортасында улап шулап жүре бер деді. Берген бәтесі сол болды. Сол кезде мен иншалла аумин аллах бар дедім. Сосын әкем де шешем де екеуі де күліп жіберді де ертеңіне шаппаны іздеп бір күн жүрдім азан екешке, бірақ тауып бердім. Сөйтіп әкемнің бәтесін ашумен алдым. Содан кейінгі енді осы сияқты мен әкемнің жаңа эпизодын айтатын болсаңыздар, сол ең соңғысы 68 жылы мен аудан-ауданда жа тексеруге барғанда қазалға барып келдім. Барып келгеннен кейін әкем тірі, балам не көріп келдің деді. Сонда Райымбек ағама мен жаңа Әли ағам бәрі сол бір жерде тұғын, сосын бәрі жиналғаннан кейін айтамын дедім, бәрі дастарханда отырған үстінде отырғанда айттым. Ол жақта қазалда депосында көкесі соғып кеткен паровоз тұр екен, түрегелді әлі соғып өткен паровоз сонда тұр десем, әкем баладай соған сенді. Айбай айналайын сол жақта тұр ма екен паровоз деп. Сондай да естеліктер бар, өтірік болса қазір айтады өшірді. Енді сөз кезегім, мен міне өзім жаңа сүт кенжесі деп болғанымен, мен өзім жаңа шаңырақтың егесі әлі жолда жүрген шығар, әлі екен ол енді нағашына көбірек тартып кеткен, әкең әкең деп бір жерде кеткен шығар, ағдұр нағашым ұқсап. Ал енді мынау Райымбек ағам, бұл енді Құдай берген адам, бұны өледі деп жаңа рахмет нағашым екеуі ерегісіп жүріп үкіге тығып алып, содан тірі қалған әкем орнына әкең, шешем орнына шеше, қатты өзін тербенсем осы әкеме барамын. Жігіттердің азаматтардың алдында ой, міне жігіт, міне ат деп қоятын еді жарық. Мына баланың кенжесі бүгін бас қосып әкесін, анасын еске алу жиыны бүгін бүкіл ағайындардың бас қосып отыру, бұл ата көргендік, ана көргендік, тәрбие алғандықтың бір белгісі болып есептеледі. Ата көрген оғжандар ене көрген тоңып жер дейді қазақ қазаққа. Мынау дұрыс, мұны құптаймыз. Қазір ел ортасына, ел ортасында ел ағасы болып қалдық. Енді ұл қыздарымыз өсіп жатыр. Алдағы өткен керуендердің ізімен ізін бізде басып келетін. Ертең бізде белгілі мөлшер дем тіккен кезде денеден өтіп кетуіміз мүмкін. Онда біздің артымыздағы ұл қыздарымыз осындай бір ұлы күнді, ұлы мерекенің алдында бас қосып шақырып ағайындарға дәм тұз беріп бәтесін алу, бұл бір ғанибет деп есептеймін. Мынау құрметті беке, сіз білмейтін тарих жоқ, сіз білмейтін әңгіме жоқ. Әкеміздің, шешеміздің көзін көрдіңіз, бірге жұмыс істедіңіздер, бірге жүрдіңіздер. Одан кейінгі отырған мына қариялардың барлықтары да сол сұздастар да сол бас қосып сыйласып жүрдіңіздер. Бала болсақ та біз білеміз. Ал енді әкеміз марқұм осы артына ерген інілердің ішінде мына Ағыбайдың орны ерекше. Ағыбайға Ағыбайдың жасағаннан көргені көп. Шырақтарым, бұл ел көрген азамат, ер көрген, қиындықты көрген азамат бұл Ағыбай деген. Қиындықта ешкімді жамандыққа тастамайтын ер азамат. Шырақтарым, әйтеп біз олай бұлай болып кетсек, осы ағаларың сөзін тыңдап, ақылын тыңдап жүріңдер дейтініп, біз сол ақау орындаған болуымыз керек. Осы уақытқа дейін сіздің бетіңізге әлі келгеніміз жоқ қой, бала болып басқа. Бірақ ағаңның тапсырма беру, жұмыс дайындау бізге аздау. Бірақ сіздің сол қанағатшылдық пейліңізге біз ырзамыз аға. Жұрттың ана бір кебір шалдақсып жалмаңдап алысты арбап ауылды жалмап жүрген жоқсыз. Құдайға шүкір пейіліңіз кең. Айтсаңыз ақылыңызды айтасыз жігіттерге. Иә.
Jamandır jaka eş vaqta durmaysız. Sizin sol adildiniz, aqlınız bizge ülken arka şey bolup jür. Anau Kalefeñin bul urpaqtarın köz görgön jorulustan enlerin agayındarın bas kosuğu dur. Jaña jan. Şin mende jaña bir neşe dekabristler jo bäri osı dekabr ayında tuğan eken. Өзі мынау бір айтады бір әңгі бар екен. Осы декабрь айында туған адамдар осы негізінде ақылды болады. Осы мейірімді көпшіл болады деген деп ойлаймын. Бұл өзі иә сондықтан жаңағы кілең декабрь айында туған жігіттердің қыздардың олардың кейбіреуі ақылын өзіміздің осы кезде орындап та жүрміз деп есептейміз біз. Әкесі бұлардың десі ауырдың ғой деймін де. Ал қалеке мынау енді мына дастархан мінекей осылай берекелі болсын. Мына өсіпөнген балдардың рахатын көр. Жаңағы бәтеменен ел көбіреді, жауменен жер көбіреді дейді ғой. Мына бақытты көрсе не болыңыздар. Ұлды ұяға, қызды қияға бай шығарып барлық той думан қызықшылықты көре беріңіздер. Иә, мынау ағайынның отырсын ары қарай жайлап өзің жүргізе бер енді. Басқа не айтайын енді? Енді жасымызда бәрімізде үлкен осы мынау бөгет дейтін еді әкем. Әкем қайтыс болып өткен күні бір күні жараспай нағашым естіп, жараспай нағашыма барғанда айтқаны ғой, әй Қалижан бөгет құлап кетті, кезек біздікі болып тұр ау осы деп. Сонда жараспай жәкем айтпақшы, ендігі әділбегіміз де жараспаймыз да осы Бекжұман жәкеміз. Сондықтан да сөздің кезегін мен мына Бекжұман жәкеме бергім келіп отыр. Бұл мына бүгінгі Қалидың бастамасы барлық бірсыпыра осындағы қатынасып отырған жастарға үлгі алатын тәлім алатұғын сияқтанып отырғы жұмыс. Өйткені ата бабасынан бермен қарап, Әділбектен бермен қарап, Төрегүлдіден бермен қарап, Омардан бермен қарап, кешегі өзі туған секер тағы басқалардың барлығын еске алып, барлығын осындай қылып халықтың ортасында содан өсіп өнгендігін бәрін дәлелдейтін мәселе бұл мәселе. Ал енді осы күнгі жастар баласының туған күні, өзінің туған күні содан артылмайды. Екеуін салыстырғанда қараңызшы, қайсысы анау қалай, мынау қалай. Соған көп адамдар түсінбейді. Сондықтан әрине өткен соңынан қалған ұрпақ осылай болып, барлығы осындай болып, осы жолы Қалидың үлкен адамға жол беретін, адамның есінде қалатын үлкен жұмыс болды. Сондықтан бірсыпыра рахмет сұрағым осылай қылып отырған, осындай тіршілік жасап отырғандығыңа, одан басқа не айтамыз бұған? Бала шағаң өсіп өсін. Абыройың тоқтамасын, Әділбектен өскен қуаныштықтамыз әрине, бәрі де жаман емес. Адамға болмаса елге зияны тимеген, пайдасы тимесе, әдекенің өз сияқты болып өстіңдер. Оларыңа біз үйде тұрып, өзіміз сияқты білетін адам ырза болып отырады. Қолыңнан келсе біреуге жәрдеміңді беріп, қолыңнан келмесе әрине ол жағдайыңды айтып отырады. Сондықтан өсе беріңдер, өне беріңдер сол. Мә. Айша бар. Айша бірақ келемей отыр, мүмкін келе жатқанда шығар. Айша білет бұны болатында естейді. Бәрі естіген. Бадырбек те естіген, Әли де естіген. Мынау жақын жерден алыс деп түнақтан келемей отырғанда Айша қаяқтан келсін Түркістаннан. Ал енді мынау мен кішкентайымнан әйтеуір көп шалдардың, қариялардың қасында жүргендіктен шығар.
Her bir şal karyalarda özünün engmesi var. Cağı aytpayacakımın engmesi degen var. Cüdem bakanda avda Lakay Begağan'ın engmesi degen de engmeler var. Sonuçta şimdi bizde mınav aşaçılık ne görsetmet keşege pençilik vaqtta. Bizim biraz ağayındar sırtta, dalada, talay yerde aralap soyanda yerlerde boldu. Ol endi sol sırtta bolgan ağaylardın içinde mınav äsiresi мен шайхсыларым жакым Абжаппарына кашым бош кишилер болуп отур. Ал энди канча деген мен жигиттин жагы үч жүрт дейт, эң негизги жүрт деп өзүм жагы ага мен эки агама бирдей сөз берип атканда, энди кезекте мына нагашым Абжаппар жакымга бермесем уятта болар. Сонун Өтөбөктүн кезеги өз алдына. Сол энди мени аке чечемден билетин болсаңыз, бир ауыз өзүңүздүн лебиңиз. Мен аке чечемдин өлөтүн билмеппин. Өзүм бир ауыз Dağısın iş yerine yazıp alamadım. Sonuçlarıma kürmetli bile tursam da. Sonuçtan da ben o sizlerin dağıslarında yetiştim. Ben akışıyım dağısını yetiştiğim, yetiştiğim. Sonuçtan da ben bugün ümdastırıp atan meselem sol. Sonuçtan da ötürükte kalıya demenizdir. Bizim sözümüz öz alın da bana özünüz. Karşıya versin, öse verimler, öne verimler. Bağbaşanın ne bulunduğu var, cayna verimler. Aspanlarının aşık bala versin. Neyse mi? Yaksı rahmet, söz vergenine de rahmet, silahana da rahmet. Sal salamat bala, herimiz de olsun. Yani alemde ne var, tınçlık olsun, tınçlık olsun, bağır, bağır, bereket sonunda. Ana Bahtıbal dedim bir bölüm var etti. Sonra da Almatı'ya var. Rahmet'in babası Mirzakhan'ın toyuna varganı giyin. Ay Karijan, ana ayna bulakka gelsin. Sözürde senin Davut'un alayık, sürüyotun sürüp alıp kalayık deyip atırgı. Soğanda baramaya gittik koy, kutuşuluk. Al endi, sizlerden öngörü adam biz koy. Sözü bizge berip yergesler koy bärimizde. Buna endi, akeminin közün görgün, şeşeminin dämin tatkan, ана Абу Прадар дейт. Абу Прадардын баласы мына Шайх Ислам деген биз көбүнесе Саратта дейбиз. Балдарыбыз кызы Саршал дейт. Ана курдаштар биз үйдө мамашкалар. Сонтан да бул кишинин бир аз дауыстары бар менде. Куранына дейин дауыстары бар. Мына жерде менде кайрак атам бар тугун. Сол киши келип экөө аңгелесип отурат. Мен касына микрофонду коюп коём билмейт. Сол өзүр Куран окуп отурат. Башка кылат. Сонун бар запись бар. Каз тыңдайм десеңиз тыңдап берем. Sonuçtan endi menin şeşem men akemnin jağı bugünkü eski alıp otkan kezde jake men ake şeşemdi bugün eski alıp otkanda da Adilbek akemdi eski alıp otkanda şekerdi eski alıp otkanda sol kişilerge bir ağız ne aytar ediniz sonu mına mağan aytsanız erten günü ake şeşemdi körgende sizin dağısınızdı estigende men tıŋlap oturatın bolayın soğan özüñiz lebiñizdi aytıñızchı jake Ben akın şimdi gördünüz mü? Gördüm bu akın. Düşüşün ki ben akın. Düşüşün yeke önce yeke tatlı diyeyim. Ben bileyim onu. bu oldu. Bu kısım özünün önünde nesinden kutluğun. Bu kısım cevabı Kur'an'ını okup, o pätesini verip, tegin degen deyek, Adilbek'e onda hizmetini atkargan. Yesik Bembetov Agoy degen ağamız cevabı bir jumustu olup, Musakhan Ağamız ne yapatır dedi, mınanı bilesindir mi mınanı, mınanı bilesindir mi, anayakta mınayakta korup bugün mınanı bilesindir mi deyip mağ atıp tarığa olsun, ayıtıp atır dedi. Sütçü cağı bağının tekşeri duğup, ağağının ömür tarığı cağı kızıp kopup getip, ağağının onu kurtamız deyip atkan mı? Kurt baktık mı? Ağağına rahmet rahmet deyip çağırıp sağan eken. Sonunda yak, bu ağağın neyini görmedi, bunu kıskaşılıp ayıp durgan mı bir epizodunu, özünün yestigen en büyüm. Sonunda mına bizim otanın bu kişi ülken balası desi de bulat, o şeyde o sostanın O şeydin ağası bizim bağdar beruşu akemizden keyin akenin onda jürgen kişi. Aşarçılıkta bergen as körünet, jayarçılıkta bergen at körünet dep. Men akem jaa sottolup 5 yılğa ketkende akemde jaa sottolmadı dep kelip Adilbektin barlık balları deputat avuldık sovetten jaa avdandık sovetke deyin deputat boldı. Bäri komünist, onun içinde bir komünist, äde özü bolmay jürgen äldeden başkasının bäri komünist. Odan qalsa Kudaydın bergeni
şişim Matgarayne degende batırlıkta almay ketken eken. Kudaya şükür anaw Kara Toroydun kızı da batır, anaw Akkanşası da batır, Pistekül de batır. Bizim üyde talay batır, talay deputat, talay komünistler var. Solardın içinde endi solardın barına bakıt berip jürgen anaw Esminbetov ağayğa söz bergim kelip otur. Жақсының жақсысын айт, иманы тасын, жаманның жаманын айт, иманы қашын дейді. Бұл мынау қалидың істеп отырған бұл ұйымдастыру жұмысы өте орынды, кей жастарға емес, жалпы келешек жастарға дәстүр болатын тірлік. Осының бәрі жаңағы ата көрген оқ жонат, ана көрген том пішет дегенде сол тәрбиенің барлығы. Сондықтан бұл Қали інімізге мен көп рахмет айтамын. Ал енді сосынға айтатын әңгіме, ағайынның көпшілігі ойға кетті, қырға кетті, азғанда ел қалдық бұл жерде. Ал енді сол әдекеңменен бірге туып, жаңағы бір қоянды екі үй бөліп жеген күндеріміз болған, жасым кіші болса да мілесіп сөхбатқа келішедік әдекеңменен. Al endi jalgız adekeng emes, mınau Begjuman kökemiz, Jaŋaş kökemiz, elde meni tevir göreme joq, bir jağatın bir jerim bar ma bilmeyim osı kişiler, sol şepka alınqırap, bu kişiler endi kisi bolıp jürgen adamdar, al endi adekeng jay qara şabır adam, sol kişi de menin üyürmelip köp şıqpaytuğun et oyaq beyağımdan, aqıldasıp oturatuğun, al endi Şükür өсіп өне беріңдер. Айта берсе таусылмайды. Біздің жаңағы әдекеңменен екеуміздің әңгімеміз ол енді құрдас адамнан әрі. Өсіп өне беріңдер, мақсаттарыңа жете беріңдер, қалай сырағым. Мынау кейінгі жастарды осылай қып тағы да тәрбиелей бер. Так, рахмет аға. Мынау осы атадан не қарап дейді? Атадан не қарап дегенде өзі адам ойлап тұрса Atadan kalatın osu akıl eken, en birisi. Atadan ne kalat deyit? Atadan ul kalat deyit. Atadan ne kalat deyit? Ağzında kökürgün tal kalat deyit. Oturgan yerinin atı sonmen atalıp kalat. Kurban aybağı deyit. Nar konar babağı deyit. Osunun baranı taldın atından kalıp bir soksilerden atı. Sonundan ne de buna ata kökürgün oldu, yeni kökürgün tompiş ettik. Ağan bizim canağı ədekeğinin inisi o kaca deyimin. Көбірек ықылас алып кеткенінде бұл кісі енді былайша айтқанда тірі тарып осы кісілерден аман есен біздің көзімізде жүре берсе әкешеміз тірі деп есептейміз есеке мынау жаңа айтып отырмыз ғой мынау бүгін 22 декабрь күні әділбек мынау төрегелді ұлы әйткілұлы әділбек пен аймағамбет қызы салтанат қызы шекерді еске түсіру үшін осы жердегі әділбектің көрген ағайындары жаңағы қыздар ұлдарын бәрін шақырып Bu şurada bas kosu boğan. Onun içindeki ağıl ağayınları, buna Begjuman ağamız, Şakeng, buna Safekeng, siyahtı ağalarımız, Bosun dükemiz, buna Abjapır ağamız. Adam aydatsa barma, dam aydatsa kalma degen deyek, buna dam şağar, odan kısa, Kutay şağar aydap kegen. Osu vakka deyin biraz ağayınlar üstlerde sözün söylüyor otur. Buna sözümüz nerge jazılıp otur. Osu dastarkanın üstündeki söylüyor söz, söylüyor söz. Мені әкешемді ойыма алып отырғандай болсын. Өткен мен әкешем өлгенін өлетінін білмеген екен, дауысын алып баламаппын. Енді сіздердің дауыстарыңызды естісем, мен әкешемнің дауысын естігендей болып отырайын. Сондықтан да жаңағы осы аяқ жағынан Сапаралы нағашым да келді, көрші болып тұрса да одан кейін сіз кірдіңіз. Енді мынау сөздің кезегін беру үшін алдымен бақытын білу үшін жаста болса бас дегендей ақ менің өзімнің құрдасым әрі Нағашым әрі жиенім деп жүрген өтеуікке сөздің бойы кезегін берем, содан кейінгі кезек сіздікі. Сондықтан сөзді кезегін қазір мынау қазір ел ағасы болып қалды. Бұл да декабристің біреуі әрі нағашым әрі жиенім өтеуікке берейін деп тұрмын. Сосын осы сөздің ыңғайына қарап келесі сөз сіздікі. Мынау бүгін енді қалай мына көпшіліктің Пәтесін алайын, мына жаңа жылдың алдында ата-анасын еске түсірейін деп мына дастарханына шақырып отыр. Оған рахмет, мына дастарханы бәрі уақытта осындай кең жайыла берсін. Өзі пейілді кең адам, сондықтан мына
Onun üstünde ağamız geliyordur. Cahis eken sol peyildin kendine baylanıstı bu kançıkar sonundan geliyordur bugüsü. No tuğan tuzkandar no endi ata ananın eske tüsürü degen bu endi barlıq adamın parızı. Onun içinde bunu Kali'din bugünkü dastarkan jayıp bärlärinizi şakırıp osınday mınau aytılgan tilekter esте kalsın dep mına jazıp alıp otkanı Buday endi jaña mına ağalarımız aytıp atır körgöndüktün belgisi ya әкенің жолын қуғандығы ya mına endi biz burada şamal maqtanuğa da boladı bunun bärlığı endi bärin sizler jaña sol bizim jaña endi әкеміз әлі былайым жатқанда жездеміз ғой сол кісіні атын көп айтып атсыздар да біздің апамыздың атын жаңа ақан болмаса басқа ешкім айтқысы келмейді негізінен сол қали енді әйтеуір замандаспыз осырада көптен бірге жүреміз тұрамыз сенің атыңды сәлима қандай шығарса Senің әкеңнің атын менің апам да шығарған болу керек. Мен осыған жоқ. Осы ақан жаңа айтып атқанда мен ол арқам қозып отырды. Мен рахмет. Сол кісілердің тәрбиесін көргендігін. Иә. Мынау енді біз өзі сол енді 70-ші жылдары жоғарыдан келген келдік. Онда енді апам бар тұғын енді көрдіңіздер. Иә. Biz en sol 5-6 yıl osı ağayının kimmen kalay katsadı, kalay taraydı, kalay yürüdü, sonun bağıtında yürüp biz de köp ana mına nelerde eskere vermiyip biz. Keyinden barıp mına tanısıp, bilisip, birbirimizge janğı senimde oğandan keyin mına Kali'din uyuminen arlasıp kettik. Ya, menen de, menen apam, köbine apam köp aytıp oturadın. Mına balık jep misal üyde bir keyde balık bok qalgan kezde afamning marğımning aytatını oy adekeng tamağa geldi qoy o kisi balık jeyen kezde bir jağına jep atat da bir jağına zavat qusat qıltığın şığarıp oturat dep әңгіме qıp oturatın so kisini biz közimiz kördi biz kelgende o kisiler tiri tuğun qoldarın qolun alıp aldında boldıq qaliga sol әкесінің жолын берсін мына Сәлимаға сол апамыздың жолын берсін е осы кісілер де міне өбірлі шүбірлі болып отыр барлық уақытта сол балаларының қызықшылығын көрсін дені сау болсын абыройлы болсын деймін мынау енді біз енді мынау туысқандарын шақырып мына апаларымыз да отыр бұл кісілерді де көріп жүрміз бұның ішінде енді қалай мына туысқандарын басын қосын Әділбектен көргендер оның туысқандары бәрі бірге болсын деген оның ішіне бізді қосып жаңа нағашыларым деп біздерді есіне түсіріп есінен жаңағы ұмытып қалмай біз шақырғанына үлкен рахмет бұл жиендердің ішіндегі менің ырза болатын бізге жіле осы енді беріліп кеткен осы қали қалғандары онша нете бермейді енді осы жеріне мен ырзамын да сондықтан жаңа қалидың айтқандарын осы нелерін істегім келіп тұрады қолымнан келгенше жәрдемдесіп неге дегенде бізге деген ықылас түскен осы былай кетіп бара жатса да мына жақта екі нағашының үйі бар кірмей шықпайды былай кетіп бара жатса да нағашыларының үйіне кірмей шықпайды осы кейінгі балалары қалидың сондай болса көпшіл болса деген тілегім бар өзі көпшіл сондықтан балалары да келешекте осындай көпшіл болсын дастарханы берекелі болсын ағайындары барлығы аман болып барлық уақытта абыройлы бола берсін Ал енді мына сөздің ұзын сөздің қысқасы мына ауменнен бұрын осы анам жаңағы шекер туысқандарына сөз бергендер ең біріншіден құдай шығарып келген исеке өзіңіз лебіңізді осы жерде айтарсыз енді содан кейін ауменнен бәте сұраймын ал шырағым мына құдай айдап келген шығар мына әлекең мен шекерге құран оқытпын үстінде мен шиелі ауданын одан түмінарыққа барып түмінарықтан қайтып келіп бұл дәмге мына сартетаға ғаным мынадай құран оқытып
Atanasına yesini alıp atkanına baldarına rahmet, bağıtlı olsun, jamaşılık görmesin. Buna jümüstlerin alğı basa versin, ömür jastların uzak olsun, jamaşılık görmenizdir. Жаңағы бәрін өтегінде бәрін сыпаттап кетті, ондай айтатын бізде енішесе қағаз жоқ, бәрін ақ қойды сөздің бәрін. Иә, оны енді айта келгенде, мына дастарханым мол болсын, жамашылық көрмеңіз, балашаң осындай өзің сияқты жұртты жинап, сенен тәлім тәрбие алғандығына рахмет дейміз. Жақсы, мына әр уақыт тие берсін деп бәдесін көрпіптен сұрай бердейміз. Ал енді әділбектен өргендер осыған дастарханы басына бәрі тегіс шақыр, дарады біреуді қалмасын. Тегіс келсін, айманы келсін, шолпаны келсін, ұлпаны, пони тегіс келсін. Максимі бәрі келсін.